Сажают. Ту машину остановили. 505. 24-го года. ОПМ не бар екен бүгін? Ештеңке жоқ. Мынау көк қызыл маяктар қосылмаған. Шығарды водительді. Так, бірге кетті. Не істеп жатсыздар? Қолыңызда не? Неғып сидіріп тұрсыз? Неғып сидіріп тұрсыз деймін? Ол сигісі келіп тұр ол. Жүргізушіні әкеліңіз, көрсетіңіз. Беріңізші мынаны. Кім берді сізге мынаны? Айта беріңіз, сотрудник берді ма? Сіз не істеп тұрсыз туалетте бірге кіріп? Сүйе берсін. Сүйе берсін. Шығыңыз онда. Туалетке сиіңіз сіз. Мен сиейін деп едім, өзі ғой сиі. Бірге кірдіңіздер ғой сіздер? Мен бір сиейін деген. Сіз түсірмеймін, шыға беріңізші, мен сөйлесейін. Мен сиіп аламын, шығасыз ба туалеттен? Не болды саған? Шығасыз ба туалеттен? Не болды саған? Қазір сөйлесеміз, братан. Мен саған бірдеңе айтамын. При чем тут до конца? Енді сидіріп тұрсың ғой сен. Не болды саған? Сидіріп тұрсың ғой. Не болды саған? Не істеп тұрсыздар? Мыналарыңыз не мынау? Туалетке кіргізіп алып. Ана қолыңыздағы не? Мен сиіп тастаймын. Сиіп тастаңыз. Қолыңызды алыңыз деймін. Қолыңызды алыңыз. Жарай ма? 970 қаяқта? Немене туалетке кіріп алдың? Не кірмей ма не? Туалетке мен 971 мен. Братан, былай ғой, сидірткісі келді ғой, братан. Жігітше айтшы. Жоқ, енді ол жұмысты тексерейін деген шығар. Мен Сол ғой. Мен өзіме уверен, Си деді ғой саған, иә? Ішпеген. Жоқ, саған си деп айттыңыз, менде видеода бәрі бар, уайымды өтірік етпеңіз. Неғып тұрсыздар мына жерде? Не істеп тұрсыздар? А? Не істеп тұрсыздар мына жерде? Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз. Өткенде бля 20 мың бердім мен саған. Қашан бердің сен маған? Оның алдында 20 бензинге, братан деп өзің келген кезде. А, сен маған 20 мың бердің? Сен өзің, братан, бере тұршы қарызға деп. Соның бәрі неме? Не болып, қайтарып беремін мен саған 20 мыңды. Көке, қойса. Бар ма, көрсетіңізші. Сен маған менің жұмысыма кедергі келтірме былай. Жоқ, сіз келісесіз ба, келіспейсіз ба? Видеосы келді. Ой, видеосын көрсетіңіз, талап етіп тұр ғой. Бар ма нарушениесі? Дәлелдемеңіз бар ма? Менің жұмысыма кедергі келтірме. Дәлелдемеңіз бар ма? Қолыңызды алыңыз деймін. Тұрыңыз былай, кедергі келтірмей. Мен кедергі жасап тұрған жоқпын, мен сізге сұрап тұрмын, дәлел көмектесіп тұрмын, мына кісіге юридический көмек керек қой сізге, иә? Әне, дәлелдеме бар юристсің ма? ба не? Мен юристпін, бывший юристпін. Бывший. Білесіздер мені, танисыздар. Қаяқтағы юристсің сен? Мен танымайсыздар. Иә, білесіз ғой. Айт именно. Не үшін тоқтаттың? Себеп қандай? Видео көрсетесің. Видео дәлелдемесін көрсетіңіз. Жоқ, айт, видео көрсетесің. Видео дәлелдемесін көрсетіңіз. Сау болыңыз, аға. Тоқтатпаңыз, иә, міне. Құжаттарыңызды алдыңыз ғой, иә, өзіңізге. Мінекей, қандай міне. Көрдіңіздер ғой, мосттың астында. Неғып мына жаққа тұрып алғансыздар? Не істеп тұрсыздар мына жерде? Жерде не істеп тұрсыздар? Көк қызыл шамыңыз жанбаған, не істеп тұрсыздар? Пробка жасап, мосттың астында қараңызшы, кедергі жасап машиналерге, басқа көліктерге. Бола ма сіздер бір минутқа, жігіттер, бір минутқа? Бір минутқа бола ма? Шығыңыздар, бір минутке. Жоқ, көмегіңіз керек болып тұр. Көріп тұрсам да мен сізді танимын, сізді де танимын. Бір минутке түсесіз ба? Бір минутке көріп шығасыз ба? Онда қазір мен машинамды жауып келейін. Кілтін бәрін алып алайын. Не үшін отырамын мен оған? Жоқ, далаға шығып сөйлесейік та, жігіттер. Давайте далаға шығып сөйлесейік. Адам емеспін. Неге? Жігітше емес сен. Неге жігітше емес? Қай жерім? Сен осыға дейін неме деп кеттің? Не дедім саған? Айтшы. Не дедің? Не дедім? Сенікі жігітше ма, сидірттім деп мойындасаң болмай ма не? Өшсеші енді, бля, не істеп тұрсың? Сен бағана өткенде келіп осы жерде әңгімелесіп, бля. Нормально жігітше сөйлесіп кеттің ғой, неме істеп тұрсың? А, жігітше ма? Сендер жігітше істейсіңдер ма? Аналарың жігітше ма? Тұрғандарың қараңдаршы.